Курсты ұйымдастырушылар, мен бұл курсқа қатысуда, мен өзі Алматы қаласының тұрғынымын, мамандығым журналист, «Қала мен дала» газетінде және Дала Ньюс kz сайтында қызмет атқарамын. Бұл әлеуметтік жобаға қатысудағы басты мақсатым Алматы қаласында көптеген әлеуметтік мәселелер қордаланып қалған, соны шешуге өзім үлес қосуға тырысып, осы жаңағы өзіміздің ақпараттық ресурсымыз бар, одан бөлек әлеуметтік желі бар, соларды пайдалана отырып, Алматыдағы әлеуметтік мәселелерді жоғарыға жеткізіп, жұрттың назарын аударып, бір оң шешімін табуға өзім үлесімді қоссам деймін. Бірақ бұл жаңа әлеуметтік желіде ресурста жібергенде, қазір дәстүрлі мақалалардан бөлек мына бір видеороликтер жасап, сол бағытта бір кең көлемді жұмыс жасағым келеді. Бірақ мен видеоларды бір тиісті бір кәсіби тұрғыдан өңдей алмаймын. Сол себептен осы курсқа қатысып, осы жаңа видеоларды өңдеу, жаңа тартымды видеороликтер жасауға үйреніп, одан кейін осыны жасаған дүниелерімді әлеуметтік желіде, одан бөлек жаңа өзіміздің интернет ресурсымызда жариялап, кең көлемде насихаттап, бір осы әлеуметтік бағыттағы дүниелерді жұртшылыққа, одан бөлек басшылыққа жеткізсем деген ниетім бар. Біз бірінші кезекте айта кетсек, бұл жерде біздің «Қала мен дала» газеті, одан кейін Дала kz ақпараттық сайт бар. Одан басқа осы ақпарат құралдарына тиесілі әлеуметтік желіде саны жүздеген мыңнан асатын топтарымыз бен парақшаларымыз бар. Ол да осы бағыттағы жұмыстарымызға пайдаланамыз. Менің басты мақсатым осы видео роликтерді өңдеуді кәсіби тұрғыда үйреніп, оны жаңағы ақпараттық ресурстарға салып тарату.